Күн салқындағанда маусымдық ауру белең алады. Иммунитеттің әлсіреуі адамды түрлі індетке шалдығуға әкеп соғады. Әсіресе балалар арасында инфекциялық аурулар өршіп тұр. Тұмау, пневмония, бронхит пен ларингит. Бұған өңірде дендеп бара жатқан қызылшаны қосыңыз. Қазақстанда балалар арасында, ересектер арасында инфекциялық аурулардың көбеюіне байланысты бізде қазір жұқпалы аурулар көп болып. Оның ішінде көбінше міне осы октябрь айынан бері қызылша және қор ауруы көбейіп жатыр. Қызылша ауруы бұл деген вирус инфекциялы ауру болып, жөтелгенде, түшкіргенде жұғатын ауру есептенеді. Суық тию немесе инфекцияны жұқтыру динамикасы балаларда жоғары. Ақ халаттылар қоғамдық жерлерге бармай, медициналық маска тағудың маңыздылығын айтады. Қызылшадан келер қауіп жоғары, екпеден бас тартып отырған ата-аналардың құлағына алтын сырға қызылшаның салдары жаман. Көп жерге қыдырмаулығына, көп жерге жиналмаулығына, егер балада насма, мұрын бітуі, температура болса, үйде сақталуға болады. Бірінші үйде жылы сақталу керек. Кейін калцийларға, витаминдерге көп бай болған тағамдарды қабылдау керек. Кейін көпті су ішу керек, жылы су ішу жату керек. Қазір сіздерге қызылшамен қанша? Міне, бізде күніне осы қаңтар айынан бастап күніне 27 адам осы фильтрді қабылдап жатырмыз. Соның арасында 4-5 адамда 4-5 пациентте науқастарды қор диагнозы анықталып жатыр. Қарапайым жеке бас гигиенасы, құнарлы тамақ ішу, қатерлі аурулардан вакцина арқылы қорғану. Мұны естен шығармаңыз. Дәрігерлер дене қызуыңыз көтеріліп, жөтеліп, тынысыңыз тарыла бастаса, бірден емханаға баруға кеңес береді. Ал сәбилерге жедел жәрдем шақыртқан жөн. Инфекцияны өздігінен емдегеніңіз абзал. Қазір қала емханаларында қызылшаға қарсы вакцинациялау шарасы жүріп жатыр. Ол үшін тіркеуге тұрған емханаңызға бару жеткілікті. Қарлаш Шомитова, Жасұлан Жұбай, тәулік.